Ассалаумағалейкум, молдеке. Уағалейкум ассалам. Не санап жатсыз, молдеке? Сиырларды санап жатқам ғой. Кеше үш төрт сиырың жоқ дейді да малшы. Не болды? Сізде бір үлкен бұйымтайым бар, молдеке. Ана балам сүндеттеген ғой. Өзім. Сен сүндеттей алмайтын едің ғой. Сол сүндеттей алмайтын кесірінен көп алып қойыппын, көп кесіп қойыппын. Енді? Енді сіз молдасыз ғой, молдеке, соны кішкене ұзартып беріңізші. Мен қайтып ұзартамын? Есің дұрыс па сен? Өзің өстім деген емес. Соны енді ақшасынан қыз тарлық қылғансың ғой. Енді маған бергенде кесіп беретін едім ғой. Бүкіл ауылдағылардың бәрі мен кесіп жүрген жоқпын ғой. Сен өзіңкін де мен кескен ғой, білесің ғой. Сол енді өзімдікіне қарап кескен ғой, жаңа баламдікін көп алып қойыппын да. Сен басың істемейді екен, кетші бері. Молдеке, көмектесіңізші. Бір ауыз айтпайсың ба? Қойыңызшы, молдеке, көмектес.